Армысыздар, Хабар 24 арнасында «Кылмыс хроникасы» мен «Төтенше жағдайлар» хабары. Сіздермен Олжас Омарбек. Алдымен аңдатпа, бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Төреғали Төрәлі тағыда елдің ашуына тиді. Жас жігітке күш қолданған әнші қамауда отыр. Елде заңсыз еңбек етіп жүрген шетелдіктер азаймай тұр. Қостанай облысында құжатсыз жұмыс істеп жүрген 8 Өзбекстан азаматы ұсталды. Оңай Олжа орға жығады. Көшеден тапқан банк картасы мен дүкенде сауда жасаған тұрғынның үстінен іс қозғалды. Басы даудан арылмаған Төреғали Төрәлі тағы да елді шулатты. Әнші қазір Талғардағы уақытша ұстау изоляторында қамауда отыр. Оның үстінен бұзақылық бабы бойынша іс қозғалды. Бұған дейін әлеуметтік желіде бет аузы қан жоса болған жігіт пен оны балағаттаған өнерпаздың видеосы тарап кеткен еді. Төреғали. Это Төреғали начал пинать? Төреғали Төрәлі напал без причины, просто так. Қызыл талқыға түкен келеңсіз оқиға Көлсай көлінде болды. Куәгерлердің айтуынша әншіге гиттің көз қарасы ұнамай қалған. Сол үшін жұдырық ала жүгіріпті. Өнерпаз жас жігітке қол көтеріп қана қоймай оны балағаттаған. Ал Төреғалиден таяқ жеген Бекарыс Қожбановтың әншіге деген өкпесі қара қазандай. Істі соңына дейін жеткіземін деп ашуға булығып отыр. Қазір аталған оқиға бойынша тергеу жүріп жатыр. Егер хитменнің кінәсі дәлелденсе, онда 2 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Құқық бұзушылық Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 293 бабында көзделген қылмыс құрамының белгілері бойынша, яғни бұзақылық бойынша полиция департаментінде тіркелді. Жедел іздестіру іс-шаралары барысында 30 жастағы күдікті ұсталып, қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы Қылмыстық процессуалдық кодексінің 128 бабына сәйкес уақытша ұстау изоляторына қамаққа алынды. Қостанай облысында заңсыз жұмыс істеген 8 шетелдік ұсталды. Олар облыстық көші-қон полициясы жүргізген арнайы тексеру шаралары кезінде қолға түсті. Құрылыс нысандары мен сауда орындарында еңбек ететін шетел азаматтары бірден назарға іліккен. Олардың көбі Өзбекстаннан келген. Бірінің құжаты жоқ, ал енді бірінің ел аумағында еңбек етуге рұқсаты жоқ. Тексеру аяқталған соң елде заңсыз жүрген шетелдіктердің бір тобы түрмеге қамалуы мүмкін. Ал тағы бір тобы өз отанына мәжбүрлі түрде қайтарылады. Ақмола облысының тұрғына көшеден тауып алған банк картасымен сауда жасап келген. Алайда қуанышы көпке созылмады. Карта иесі полицияға шағым түсірді. Іздестіру іс-шаралар кезінде оңай түскен Олжаның қызығын көрген үйсіз-күйсіз жүрген азамат ұсталды. 28 қыркүйегінде Көкшетау қаласының полиция басқармасына облыс орталығының 37 жастағы тұрғынының 19 қыркүйекте белгісіз біреу жоғалған картаны пайдаланып 18091 теңге жұмсағаны туралы өтініші келіп түсті. Өтініш беруші бұған дейін ұялы телефонын жоғалтып алғанын, ал чехолда құжаттар мен банк картасы болғанын айтты. Басқа телефон сатып алып жоғалған абоненттік номерді қалпына келтіргенде ол жасамаған саудаларына ақы төлеу туралы хабарламалар келе бастаған. Жедел іздестіру іс-шаралары барысында күдіктінің жеке басы анықталды. Белгілі бір тұрғылықты жері жоқ 48 жастағы ер адам ұялы телефон мен картаны тауып алған. Смартфонды лақтырып жіберіп, ал картаны дүкенде азық түлік алу үшін бірнеше рет пайдаланған. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі 188 бабы 2 бөлігі ұрлық бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Мұндай келеңсіздіктерге тап болмас үшін мамандар кеңесіне құлақ түріңіз. Банк картасын жоғалтсаңыз, бірден банк бөлімшесіне бару керек. Сөйтіп картаның көмегімен кез келген қаржылық операция жасауды тоқтату керек. Немесе толық бұғаттаңыз. Ал егер сіздің есеп шотыңыздан ақша шешілгені жөнінде хабарлама түссе, онда бірден полицияға арыз жазыңыз. Егер өзгенің жоғалтқан картасын тапсаңыз, онда банкке немесе тәртіп сақшыларына хабарласыңыз. Егер қандай да бір заң бұзушылық оқыс оқиғаның куәсі болсаңыз, құзырлы органдарға хабар беріңіз. Ал оқиға орнынан түсірілген бейне материалды біздің редакциямызға жолдауды ұмытпаңыз. Сіздің жедел іс-әрекетіңіз бір адамның өмірін сақтап қалуы бек мүмкін. Осыны қаперде ұстаңыз. Сақ болыңыз. Бүгінгі айтарымыз осы. Хабар 24 арнасында амандықта жүздескенше.